Қалакімі Ермак Сәлімов Семейге қарасты Абралы өңірінің тыныс-тіршілігімен танысты. Шахар басшысы жыл басындағы есептік кездесуінде ауыл халқының тарапынан көтерілген мәселелердің қаншалықты шешімін тапқанын көзбен көріп, жергілікті әкімдердің атқарған жұмысына бағасын берді. Ауыл халқының жағдайымен танысып қайтқан тілшіміз Қуаныш Рахметоллаұлы сабақтайды. Алғабас ауылындағы әкімдіктің ғимараты ұзақ жылдар бойы жөндеу көрмей тозығы жеткен болатын. Бюджеттен 32,148 миллион теңге қаржы бөлініп, қалпына келтірілді. Ғимаратта тек әкім аппараты ғана емес, клуб кітапхана орналасқан. Күрделі жөндеуді өткен нысанды қала әкімі Ермак Сәлімов аралап, атқарылған жұмыспен танысты. Сонымен қатар 20 жылға жуық жөндеу көрмеген Бахин атындағы орта мектептің үшінші қабаты қаңырап бос тұрған. Соның салдарынан қыста мектептің ішінің суықтығы оқушылардың білім алуына қолайсыздық тудырып келген. Ауыл тұрғындары әкім есебінде аталмыш мәселені шаһар басшысына жеткізген болатын. Араға айлар салып, күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Есік терезелер ауыстырылып, жылу жүйесі қалпына келтірілуде. Бұл мақсатқа 7 миллион теңге бөлінген. Қыс мезгілінде ауылда 40-45 градус аяз болғандықтан, бірінші екінші этажда ауа температурасы 10-15 болғанда, үшінші этажда екінші этажда 10 градус жылы болса, үшінші этаждың жаңағы жылудың бәрі үшінші этаж алып кетіп отырды. Сондықтан үшінші этажға жаңағы паровой отопление тартып, іске қосу керек болды. Жылудың жоғалатыны сол үшінші этажда, үшінші қабаттан. Бала санының өсуіне байланысты, кабинеттердің жетіспеушілігіне байланысты, үшінші этажды биылғы оқу жылында 290-да іске қосқалы отырмыз. Бұдан басқа тұрғын үй апатты жағдайда қалған 7 баланың анасы базынасын әкімге жеткізген болатын. Қала басшысы демеушілердің көмегімен оның ауылдан баспаналы болуына жәрдемдесті. Сондай-ақ сапар барысында отбасымен кездесіп, үй жайын көріп, алдағы уақытты әрі қара мал алып беруге көмектесетінін жеткізді. Қуаныштымыз енді міне, өзіміз бұрын кішкентай-кішкентай бір үш бөлмелі үйде отырғанбыз. Әрі не болды, ескі болды, құлап тұрды, енді қазір жаңа болмаса да, но бірақ енді тұруға ыңғайлы, бәрінің балалардың жеке-жеке комнаталары бар. Жұмыс сапары барысында қала әкімі дәрігерлік амбулатория жұмысымен танысты. Емхана 800 адамға қызмет етеді. Алғашқы медициналық көмекті 4 медбике мен 2 дәрігер көрсетеді. Сонымен қатар Абралы ауылына ат басын бұрып, әкімшілік ғимаратындағы кітапхана, клуб пен фельдшерлік пункттің қызметін көрді. 427 тұрғыны бар Абралы ауылындағы мектепте болды. Білім ордасының директоры бала санының аздығы мен жылу мәселесі туралы айтты. Бүгінде мұнда 30 оқушы мен 10 мұғалім қызмет етеді. Алдағы уақытта ауылдық округке қандастарымыздың көшіп келуі жоспарлануда. Кісі жетпей жатыр. Балалар мектепке жетпей жатыр. Сол үшін әкімдер тапсырма алды. Басқа жақтан бір келетін мүмкін көп бала аналар бар шығар. Ол үшін үйлер дайындап атырмыз, бір-біріне екіншіден жер бермекшіміз. Ақбұлақ ән атасы әмірінің дүние келген туған жері. Қаңтар айында әкім есебіне қатысқан жергілікті тұрғындар мектептің жылу жүйесіне шағымданған болатын. Бұл тұрғыда қала әкімі мәселен басты назарда ұстайтынын жеткізген еді. Міне, енді шаһар басшысы берген уәдесіне тұрып, жылу қазандығы күрделі жөндеуден өтті. Құбырлар ауыстырылып, оқушылардың жылы ғимаратта білім алуына мүмкіндік туды. Оқу-оқуға өте ыңғайлы, және тоңбаймыз сабақ оқығанбыз. Былтырлары өте суық болатын кабинеттеріміз, сабақ оқуға өте қатты қолайсыз болды. Семья әкіміне алғысымызды білдіреміз. 6 миллион теңгеге де жылу қазандығы толықтай жөнделді. Освещение бар, пеш айырбасталды, насостар, сонтеп трасса мектеппен жылу қазандығының арасында 80 метрге 160 метр тұрба айырбасталды. Қазір жақсы, қалтағағында үлкен деңгейде жұмыс істеп тұр қазір. Қала әкімі мектептегі сыныптар мен робототехника кабинетінің жұмысымен танысып, мұражайдағы жәдігерлерді көрді. Бұл састырнайды ән атасы әміре пайдаланған. Кейіннен досы Мадянға сыйға ретінде берген екен. Ал Мадян өз кезегінде өзінің ұлы Шайкенге мұра ретінде қалдырған. Бүгінде бұл музыкалық аспап Ақбұлақ ауылындағы жалпы орта білім беретін мектептің музейінде сақтаулы.
Бұрынғы аудан орталық Қайнар мен Алғабас, Абралы, Ақбұлақ, Айнабұлақ сынды ауылдардың қосалғанда мұнда барлығы 5000-ға тарта халық тұрады. Қала әкімі осы 5000 тұрғынды толғандырған мәселелердің назарынан тыс қалмайтын жеткізіп, алдағы уақытта атқарылатын жұмыстардың жоспарын бекітті. Қуаныш Рахметоллаұлы, Ернұр Қалиев, Семей телеарнасы.